Амансыздар ма, оқырмандар! Арнама қош келдіңіз! Арнама тіркеліп, лүпіл басқан әрбір жанға алғысым шексіз. Сіздерден қолдау күтемін. Шаңырақтарыңыз берекелі болсын! Бес ауыз сөз. Бірінші, Алланың жіберген әр сынағына шүкір ет. Ең бастысы, денің, аяқ-қолың сау. Өмір бір-ақ рет беріледі, ал мүмкіндік көп. Тәубеңе келіп жүр. Тәубешіл пендесін Құдай да сүйеді. Өтіп жатқан өміріңе налыма, шүкір ет. Сенен де қиын жағдайда өлім мен өмір арасында арпалысып, жансақтау бөлімінде қанша жан қиналып, дәл осы сәтте қиылып кетіп жатқаны қанша? Әр атқан таңыңа тәубе ет, батқан күніңе шүкір де. Ол ғажапты көре алмай жүрген зағиптар қаншама? Екінші, айналаңа сүйсіне, тамсана қарайлай жүр. Осы тіршілікке ғашық болып ғұмыр кеш. Бұл жалған уақытша ғана. Көкірек керіп, тепсіне берме. Қандай мықты болсаң да, көкірегіңді көр топырақтың зілі басатынын ұмытпа. Бұл бес-ақ күн жалған өмір. Өзгемен алысып жүргенде өз бақытыңмен уақытыңды өткізіп аласың. Шаршадым деме, ол күпірлік. Шаршағанды көрсетейін, білмей жүр екенсің деп бейнетіңді еселей берсе, не істей аласың? Үшінші, басыңды қандай бұлт шалса да, тырс етпе. Құдайдың дегені, Алланың пешенеге жазғаны бар, қашып құтыла алмайсың. Жыланып, жала жауып, жауласа берме. Бәрі көкте жазулы тұр. Шыр айналдырып әкеліп, өзіңнің басыңа бір күні барлық жақсылықты үйіп-төгіп бере салады. Немесе қалың сорды. Жүректі де, жаныңды да тыныштандыр, аласұрма, жанталаспа. Ешкімнің нақақ көз жасы мен наласын арқалама. Жалғыздың үнін Құдай ғана естиді. Мен жалғызбын деп қамықпа. Төртінші, жамандыққа жақсылықпен жауап бер. Кектеніп, өшпенділікпен өмір сүру өз туған перзентіңнің тамырын өз қолыңмен шапқанмен тең. Өз сәтсіздігің мен бақытсыздығыңды өзгеден көрме, өзіңнен ізде. Жасаған жақсылығың кей пенделерден жамандықпен қайтады. Оған сен дайын бол. Бесінші, үлкен жақсылықпен байлық келерде Алла сені аямай сынаққа салады. Төзімің мен шүкіріңнің салмағын байқайды. Аспаннан 60 түрлі пәле жауса да, Құдайдан үмітіңді үзбе. Пенде, пенделер адасады, шатасады, ұрысады, қырылады. Ақыр соңында өзгеге не қылды, соны өздері арқалап қайтады. Құдайсыз қурай да сынбайды, қар да жаумайды. Ендеше, ауырды да, жеңілді де көтере біл.